Қостанай облысындағы станционный ауылына орталықтандырылған су құбыры тартылды. Кейбір тұрғындар қыраулы қысқа қарамастан орталық жүйе жүйесін үйлеріне кіргізіп үлгерген. Енді олар шүмектен су ағар сәтті асыға күтіп жүр. Тілші репортажы. Ауыл шетіндегі бір үйге бас сұқтық. Құбыр желісін ішке енді кіргізген екен. Қысым болмағандықтан қосымша сорғыш орнатыпты. Алғашқыда қоқыс аралас қара түсті сұйықтық ағып, сосын бірте-бірте ағара бастады. Үй иелері үшін бұл көптен күткен қуаныш еді. Өте қуаныштымын. Осы күнге дейін жолдың арғы бетіндегі көршіміздің құдығынан су тасып іштік. Енді міне үйімізге кіріп тұр. Қол жуғыш раковина орнатып алсақ, сосын моншаға су кіргізіп алсақ, бәрі жақсы болады. Станционный ауылында 500-ден астам үй түтін түтетіп отыр. Әр үйдің тұсында ұңғыма не құдық қазылған, бірақ суы ішуге жарамсыз, тек техникалық мақсатқа пайдаланады. Міне сондықтан талай жыл тасымал суға күндері қараған жергілікті жұрттың қазір алдағы күннен үміті зор. Завершили полностью разводящий. Ауыл ішіндегі таратушы торап салынып бітті. Қазір үйлердің 40%-ine құбыр жеткізілді. Енді бәріміз соны іске қосу сәтін тосып отырмыз. Сұрап білсек, орталық желіні іске қосу жұмыстары әлі жалғасып жатыр екен. Оның бәрін әрі кетсе бір айдың ішінде бітіреміз дейді мердігер. Насостың өзінің регулировкасы болмай отыр. Мына суды жіберіп, апрессовка дейді ғой. Соны бәрін жасап, очищение жасап, содан кейін барып регулировать етеді оны. Сол кезде барып дұрысталады. Ол енді осы айдың аяғына дейін бітеді ғой. Қарабалық ауданында халықты ауыз сумен қамту бойынша былтыр бірнеше жоба жүзеге асырылды. Станционный, Новотроицк елді мекендері орталық желіге қосылса, екі ауылда суды тазартып тарату пункттері орнатылған. Қазіргі таңда Боскөл, Лесное, Михалка су құрылған құрылыста жүріп жатыр. Қаржы көзімен айтқанда 4 миллиардтай ақша қаралып отырған. Биылға белгіленген осы жобалар жүзеге асса, Қарабалық ауданы тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамту көрсеткіші 79%-тен 90%-ке көтерілмек. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.